Екінші сұрақ. Біріккен сөздер дегеніміз не? Дана? Екінші бірдің бір-біріне қосылып, бір мағына беруі біріккен сөздер деп аталады. Мысалы, тасбақа деген сияқты. Жақсы, отырады. Келесі сұрақты біз екінші топқа қоямыз. Екінші топтың сұрағы. Орфография және орфоэпия дегеніміз не? Қаусар? Орфография дегеніміз сөздің дұрыс жазылуы, орфоэпия дегеніміз сөздің дұрыс айтылуы. Мысал келтірейікші? Мысалға, не айтсам болады? Қожа Ахмет деген болады. Қожа Ахмет деп кейбір оқушылар екі аны жазып қояды. Қожа және де Ахмет деп. Сол дұрыс жазылуы негізі Қожа Ахмет деп. Жоқ, дұрыс келтірген жоқсың. Басқа? Кімде бар? Орфографияға және орфоэпияға мысал келтіреміз. Орфография дұрыс жазамын, орфоэпия дұрыс айтамын деген мағына білдіреді. Жан? Мысалы, еш жан айтылады, ол ойбай. Ес жан болып жазылады, еш жан болып айтылады. Жақсы, жарайсың. Екінші сұрақ. Қандай сөздер бөлек жазылады? Балым? Күрделі зат есім, сын есім. Тағы? Күрделі сан есім. Біреуі қалып кетті. Күрделі етістіктер. Яғни бізде күрделі ұғымдар бөлек жазылады. Және күрделі сан есімдер, күрделі сын есімдер және күрделі етістік түрлері бізде бөлек жазылады екен, я? Жарайды. Келесі үшінші топқа бірінші сұрақ. Қандай сөздер дефис арқылы жазылады? Құралай? Қос сөздердің барлық түрі және де реттік сан есім, бірақ ай мен жылды олай жазылмайды, қалай не бар, солай қалады. Оларға жалғанбайды және күшейтпейлі шырай осы немен дефис арқылы жасалынады және де қысқартылған сөздер. Қос сөздер бөлек жазылады дедік, я? Дефис арқылы жасалынады. Реттік сан есімдер дефис арқылы жасалынады. Күшейткіш буынды сын есімдер және қысқартылған сөздерге қосымша жалғанған кезде арасына дефис қойылады екен. Енді екінші сұрақ. Реттік сан есім дегеніміз не? Реттік сан есім дегеніміз не? Нәзірке? Реттік сан есім дегеніміз бір санның ретінде жазылуы. Мысалы, бірінші, екінші, үшінші деген. Бірінші, үшінші деген жалғаулармен жазылады. Яғни сұрағын ешінші, жұрнақтары, інші екен, я? Жақсы. Олай болса, бүгінгі күнді жазамыз, дәптерді ашамыз. 26 қыркүйек, жыл санау және екпін. Бүгінгі сабақтың тақырыбын айтып кеттім, жыл санау екпін, я? Сабақтың мақсаты екпіннің түрлерін сөз және сөйлем ішінде орынды қолдану болып табылады. Яғни екпіннің түрлері сөз екпіні, тіркес екпіні, ой екпіні. Сабақтың мақсатымыз тақтамызда тұр. Жазылайық. Енді жыл санау бойынша қандай ақпараттар бар? Жыл санау дегеніміз қалай түсінесіңдер? Жыл санау дегеніміз, мысалға жаңағы оларға айлар, жылдарды қалай айтсам болады. Бізде мынандай бар, 12 жылға әртүрлі аңдар қойылған. Сол
суалыңызда былай делінген. Өзара жануарлар келіспей қалады. Жыл басында мен тұрамын деп арыстан шығады. Сен біздің патшамызсың, және де жыл басында тұрасың, ол әділдік болмайды ғой деп басқандар жаңағы қарсы тарапқа шығады. Және де тышқан айтады, онда күннің көзін кім бірінші көреді, сол жыл басындағы жануар болсын деп айтады. Сол кезде бәрі ұйқыға кеткен кезде тышқан ең бірінші тұрып алып, түйенің үстіне шығып, жаңағы ең бірінші болып күннің көзін сол көріп, тышқан ең жылдың басында тұрып содан шыққан. Жақсы. Енді мүшел жас деген туралы қандай білеміз? Мүшел жас туралы. Туралы? Мүшел жаста мысалға 13-тен басталады. Баяғыда осы бірінші мүшел деп солайынан өз жастарын солай айтқан. Бірінші мүшел 13 болады. Одан кейін оның арасына 12 жылдан қосып, екінші мүшел, үшінші мүшел деп кете береді. Жақсы, жарайсың. Енді қазір бірің білесің, бірің білмейсің, е? Сол мүшел жасқа байланысты мен сендерге бейнебаян қоямын. Сол бойынша түсінгендеріңді айтасыңдар. Қазір жарай ма? Біздің нанымдағы 13 жастың орны бөлек. Ол уақытта бозбала алғашқы мүшеліне кіреді. Осы кезеңдегі ұлды халқымыз отау ұстап мал бағар шаққа жетті десе, қызды ожау ұстап қазан қайната жасқа келді деп есептеген. Жел тұрса қамыс буынынан шақсынады. Сол секілді мүшел жаста адам өмірінің буыны деп жорыған. Сонысымен де қатерлі деп ойлаған. Баланың алғашқы мүшелінде құрбан шалынып садақа береді. Жақсы киімдерін ырым етіп таратады. Халық даналығы бойынша бірінші мүшел 13 жастан басталып, кейін адам баласы әр 12 жыл сайын жаңа мүшелге шығып отырады. Қазақ халқы мүшел жасқа толғанда жалғыз өзі ұзақ сапарға шықпайды. Өйткені мүшел жаста адам әлсіз күйде болады. Қауіп-қатердің арасында өмір сүреді деп армандаған. Одан қалды қазақ мүшел жасында сәнді киініп, көрікті болып көзге түспейді. Себебі ондай жағдайда тіл мен көз тез тиеді деп қорыққан. Мүшел жастағы адамның бір аяғы көрде, бір аяғы жерде болады дейтін сенім де бар. Болат Бопайұлы, этнограф жазушы. Мүшел жастағы тағы бір ырым той тойлауға қатысты. Ерлер бұрынырақта 25, 37, 49 жастарында үйленбеген. Бір жыл кейін не араға бір жыл салып барып шаңырақ көтерген. Қыздар да солай. Мүшел жаста ұзатылса, мал дүниесі шашылып, шаңырағы шайқалады деп есептеген. Тағы бір қызық дерек. Мүшел жастағы қазақ біреудің үйінде түнемеуге тырысыпты. Егер қонса, сол шаңырақта не сорым қалады, не бағым кетеді деп байлам жасаған. Жақсы. Енді бейнебаянда не туралы айтылған екен? Кім айтып береді? Туралы. Бұл жерде мүшел жас туралы айтқан. Бұл мүшел жаста бірінші 13-тен басталып арасында 12 жыл салып істейді. Және де осы мүшел жасқа келген кезде қыздар ожау ұстап қазан қайнатады делінген.
ерсін. Қалай есептелінеді екен? Мүшел жас. Бірінші мүшел жас қай жас екен? Қай жас екен? 13 жас екен, я? Келесі мүшел жасқа жету үшін қанша жылды қосады екенбіз? Қанша жылды? 12 жылды қосып есептей береді екенбіз, я? Түсінікті ма? Жақсы, отыра ғой. Ал енді, екпін дегеніміз не? Тақтаға назар аударамыз. Сөйлеген кездегі бір сөздің, бір буынның немесе бір дыбыстың ерекше көтеріңкі дауыспен айтылуын біз не дейді екенбіз? Екпін дейді екенбіз. Көрдік па? Бізде қазақ тілінде екпіннің 4 түрі бар. Сөз екпіні, тіркес екпіні, дыбыс екпіні және ой екпіні. 4 түрге бөлінеді екен. Міне. Көріп тұр ма? 4 түрге бөлінеді екен. Енді қазақ тілінде екпін көбіне бізде сөздің соңғы буынына қойылады екен. Мысалға, достарымның болса, достарымның соңғы буыны қайсы болып тұр? Ның, я? Яғни соңғы буынын біз кішкене көтеріңкі дауыспен айтады екенбіз. Я? Қазақ тілінде көбіне соңғы буынға қойылады. Түсіндік па? Түсінсек, кітаптарында берілген ережені жазып аламыз, екпіннің түрлерін жазып алыңдар. Ол бізде 25-ші бетте тұр. Жылдам ережесі мен түрлерін көшіріп жазып аламыз. Тақтадан да көрсеңдер болады. Міне. 2 минутке дейін жазып аламыз. Сөзімізді анық қылып, көркем қылып жазамыз, я? Жазып қойдық па? Жазып қойсақ, қазір 4-ші тапсырманы орындаймыз. 4-ші тапсырма 26-ші бетте. Яғни бұл жерде топтық жұмыс, я? Бұл жерде не дейді берілгенде? Мәтінді оқып, берілген сөздермен сөйлем құраңдар. Сөйлемдеріңді дауыстап оқып, сөздердің айтылу екпініне назар аударыңдар дейді. Түсіндік па? 26-ші бетті ашамыз. 4-ші тапсырмада сөздер сөйлейді деген мәтін тұр. Барлықтарына ортақ тапсырма, барлық топ бар. Бірінші сол мәтінді оқып шығасыңдар. Оқып шығамыз. Одан кейін астында құтты болсын, құт қону, бақыт тілеу, құттықтау деген сөздер тұр, я? Осы сөздерді байланыстырып сөйлем құрайсыңдар және соны әңгімелеп
Al söylemlerini оқи қойыңдар. Қайсар? Birinchi söylem qutti bo'lsin deganga mereyto'yim qutti bo'lsin. Ikkinchi söylem жаңа uyingga qut qo'nsin. Uchinchi söylem bizning mіндет бақыт тілеу. To'rtinchi söylem do'stingga qutlықтау ayt. Жақсы. Жарайсыңдар. Бірінші топ, үшінші топ дайынбыз ба? Бірінші топ. Мара оқыңыз. Бірінші организация жаңа жұмыстарын құтты болсын. Екінші туған күнімен құттықтаймын. Туған күніңмен құттықтаймын. Үшіншісі мейрамдарың құтты қону болсын. Жақсы. Барлығын айтып жатсыңдар, керемет сөйлемдерің. Бірақ та екпін қай жерде? Екпінді қолданбай жатсыңдар ғой. Екпінмен әдемелеп, мәнерлеп сөйлемдеріңді оқымай жатсыңдар. Үшінші топ дайынбыз ба? Жылдамдатамыз. Құрал айт. Мысалға, туған күні құтты болсын. Жаңа үйлерің құт қону болсын. Сендерге бақыт тілеймін. Сендерді осы мерейтойларымен құттықтаймын. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі кезекте бізде 5-ші тапсырманы орындаймыз. 5-ші тапсырма 27-ші бетте, бұл жерде сендерге берілген тапсырма мәтінді оқып, топтар бір-біріне сұрақ құрастырады және кестені толтырады. Кесте деп отырғанымыз мынау. Кестемен жұмыс. Бұл жерде сол мәтінді оқисыңдар, мәтін Абайдың балалық шағын суреттейді, бейнелейді. Яғни не істейсіңдер? Мына кестені сызып аласыңдар, сол мәтінде берілген кейіпкерлер қатарына жазамыз. Сол кейіпкерлердің іс-әрекетін жазасыңдар, сөздерін жазасыңдар және солардың іс-әрекеттеріне не түйдіңдер? Не түсіндіңдер? Өздеріңе қандай сабақ алдыңдар? Үшінші бағанға соны жазасыңдар. Түсінікті ма? Бірінші өз беттеріңше оқып аласыңдар. Топтар бір-біріне сұрақ құрастырады. Одан кейін кестені толтырасыңдар. Ал 5 минут беріледі. Бұл жерде мәтін Абайдың оқудан оралуы. Оқимыз.
Жақсы. Құралай, айдам. Жауап беріңіз. Ол сен неге маған келмей бірінші әкеңе бардың, маған келмейсің ба деді, сондықтан. Жақсы. Келесі топ, үшінші топ, бірінші топқа сұрақ қояды. Дауысını шығарып қоямыз, е? Бір сұрақ қоя беріңдер. Абайдың әкесінің аты кім? Абайдың әкесінің аты кім? Кім? Құнанбай. Құнанбай. Жақсы. Екінші сұрақ. Абайға телғара деп мойнынан құшақтап кім бетінен сүйді? Я, абайды телғара деп кім еркелетті? Әжесі. Жеңгесі еркелетті. Жеңгесінің есімі кім еді? А? Екінші топ. Қалиқа. Қалиқа жеңгесінің есімін біліп жүреміз. Үшінші сұрақ қоя ғой. Әжесінің аты кім? Әжесінің аты Зере. Жақсы, жүзе қайталанып келді. Жақсы. Бір-біріне сұрақ дайындағандарың және жауап бергендер үшін жарайсың деген баға қоямын. Енді үшінші тапсырма бұл жерде кестемен жұмыс болады, не? Кестеде осы мәтіндегі кейіпкерлердің барлығын жазасың. Онда қандай кейіпкерлер бар екен? Абай, Құнанбай, Зере, Ұлжан, Қалиқа, Айғыз, я? Тағы? Майбасар бар екен. 7 кейіпкер бар екен. Жылдамдатып 7 кейіпкерді жазып, іс-әрекетін жазып, соның сөздеріне не жетіңдер? Жазамыз. 3 минут уақыт беріледі. Жақсы.
беребет